Сәлем-сәлем, айғанаттықтар! Бүгін айғанат олимпиадасының республикалық кезеңінің үшінші күні. Бүгін айғанаттықтар үшін пайдалы ақпараттарға толқын болмақ. Сөз құдіреті, тіл өнері, шешендік. Бүгін біздің айғанаттықтар ораторлық туралы тренинг өтеді. Ендеше балаларға іске сәт! О, Құдайым, мәди, бұл неткен ыстық қар, бұл не сектір ма? Жоқ, бұл құлымын құдіреті. Ал біздің айғанаттықтар қазір бұлымен эксперимент өтіп жатыр. Қаны берш көрем. Бізге өткізілген тренингтен біз жалпы тақырыбы қаржылық сауаттылық. Ең түсінген нәрсен қаржылық сауаттылықты білу, бұл жасқа бөлінбейді екен. Біз 8-ші сынып оқушысы болсақ та, болашағымызға ең керекті нәрселердің бірін ала білдік. Балалардың өте талпынысы өте жоғары. Жалпы баған өте жақсы әсер берді. Олардың болашаққа ұмтылысы, осы Бурабайдағы мектепке бар оқығысы келуі, жалпы Қазақстанға қатысты үлкен жоспарлары бар. Сондықтан меніңше бұл балалардың осы айғанат олимпиадасынан кейін де жалпы өмірлері өзгереді деп ойлаймын. Әсіресе білімге деген құштарлығы жағынан. Осы үш күннің ішінде бір ғана нәрсені түсіндім. Айғанат ол болашаққа үлкен мүмкіндік, және келесі жылғы айғанаттықтарға тек қана сәттілік тілеймін, және де осындай беріп жатқан мүмкіндіктерге ашық болыңыз. Бүгін айғанатта қонақта заманауи қазақ брендін қалыптастыруда үлкен үлес қосып жүрген нартұлға режиссер, продюсер Қуаныш Бейсек біздің оқушылармен өзінің ақыл кеңесімен бөліспек. Бізде ауылдың балдарына, жалпы балдарға, тек қана ауылдың балдарды шектемей қойып, бір образование дейміз, сол жерде реформа жетпей жатқан сияқты. Осы айқанат жобасы сол мұқты реформалардың бастамасын деп ойлайым. Қамқоршы ретінде өйткені бұл жерде ең басы біздің қала балаларында мүмкіндік көптеу, ауыл балаларына мүмкіндікті біз көбірек жасау керекпіз, сондықтан да мен соған атсалысым келеді. Я әсім, осылайша олимпиаданың үшінші күні де тәмамдалды. Мәди, үшінші күннің есіктері жабылғанмен айқанат мүмкіндіктерінің есіктері әрдайым ашық. Марапаттау рәсіміне аз ғана уақыт қалды. Біз қоштаспаймыз.